Кони. Надо подождать. Кішкене сәл күтейік, содан кейін. Төрт мың адам көріп отыр, иә? Амандасып, ассалаумағалейкум бәріңізге. Ассалаумағалейкум. Құрметті көрермендер. Баршаларыңызды көргенімізге қуаныштымыз, Расул екенбіз. Бүгін әрең дегенде осы эфирге сұратып, сіздердің сұрауларыңыз бойынша Димашты көндіріп, бүгін шығу керек міндетті түрде. Көрермендер күтіп отыр. Солармен кішкене 10-15 минут болса да осылай кездесу ұйымдастырып, сұрақ жауап ретінде кішкене сөйлесіп, осындай тікелей эфирге шығып отырмыз. Расул арқылы тағы басқа менің қасымдағы достарым, бауырларым арқылы жеткізген ыстық лебіздеріңізді естіп жатырмын, көрсетіп те жатыр балалар. Сол себептен баршаларыңызға үлкен рахмет етеміз. Біздің осы бір-екі күн бұрын ғана өткен Германиядағы концертіміз өз мәресіне жетті. Енді алдағы Прагада өтетін концертке кәсіби тұрғыда, сонымен қатар моральдық тұрғыда дайындалып, сол сіздермен тілдесек деп, соның арасында 16 сәуір күні баршаларыңызды Чехияда күтеміз. Чехияның Прага қаласында күтеміз. Қош келесіздер. Міндетті түрде келіңіздер, өйткені осы турненің әзірше соңғы концерті, бірақ ар жағын әзірше білмейміз. Сондықтан да Прагадағы 16 күн болатын концертке міндетті түрде келіңіздер, өйткені ондай шоу қайталанбайды. Өте үлкен дәрежелік концерт. Бұйырса кездескенше. Көріскенше күн жақсы. Германиядағы концертке келген барлық әлемдегі тыңдармандарыма, әлемнің түкпір-түкпіріне жиналған тыңдармандарыма үлкен шын жүректен рахмет айтамын. Сіздердің арқаларыңызда кеш ойдағыдай өтті деп айтуға болады. Әрине. Сіздердің қошеметтеріңізге, сіздердің ілтипаттарыңызға біз әр қашанда рахметімізді айтамыз. Сол енді бір-екі ауыз мұндағы көрермендер үшін ағылшынша сөйлеп жіберейік. Көптеген хаттар келіп жатыр әлемнің түкпірлерінен. Сондықтан да ағылшынша да кішкене сіз басаңыз. Қосып деп кішкене бастап көрейік. Hello, ladies and gentlemen. Today we are just doing some fun, some interview with my friend, and he wants to say some thankful, appreciated for everyone who was in last concert, and not only last, in Dubai also. So, hi from Europe, from Germany. Yes, here is Dimash. I agree with you. Thanks. A lot of thanks for all my fans who support me, who love me, who come into my every concerts. For example, in Dubai, I meet with incrediblest fans, incredible dears. In Germany also, same. So, a lot of thanks for you. Thank you very much. We love you. You every time support me. So, for me, you not just fan, you're my family. So, welcome to Kazakhstan, welcome to our country. I hope
we can meet in Kazakhstan very soon if we do concerts. But right now I'm not sure. Yeah. But we have plan about it. Maybe for this year, maybe for next year. So just let me say a lot of thanks for you. Thank you very much. Thanks. Yes, you are right. So I want, by the way, I want to tell you, 16 April of this month, you can come to visit new last concert of this tour in Prague. Yeah. So we hope you can get better and come. We will waiting for you so much. So if you have some questions, if you want to ask something, you easy can just text right now, right here, and maybe he will answer for you. Maybe. Maybe if we can understand the question. Oh. Okay. Yeah. Okay. Good. If we can understand your language, also question, and if we have some information about this. Yeah, and then if I want answer, Yeah. I'm just joking. I'm just joking. So not be so serious, because this life is just a relax, Yeah, of course. just fun, right? Yeah, of course. So for you like this, you can be easy. This talking not like artists and fans. We are just family. We are all friends. So we can talk about anything. Yeah. Anything. Okay. Сіздің көзіңіз дұрыс көреді ме? Көріп жатқан жоқ. Я адамдар қосылып жатыр қазіргі 5000-нан асып былай қосылып. Так. Когда будет премьера песни «Окей» дейді? Жақын арада бұйырса. Қазір сол әннің шығу жұмыстары жасалып жатыр, сол себептен алдағы уақытта естисіздер деген ниеттеміз. Жақын арада. Керемет. You are the best, Sid. A lot of thanks. Thank you very much. Thank you. Көптеген көрермендер You have very good taste. I'm joking. Қазақстандан жазып жатыр. Шетелден сұрақтар. Do you have planned to come to Mexico? Of course. Maybe for next year. Yeah, we have planned about it. Қазақстанда. Are you coming to Portugal for a concert? Yes. Келесі концерт Прага қаласында, Чехияда. Өскенше. Да. Кстати, хочу напомнить, 16 числа В Праге. Да, в Праге состоится долгожданный сольный концерт. Да, ну как бы предложение уже, да. Концерт, да, Арнау, Димаш Арнау шоу, поэтому не пропустите. Вы уже знаете, что это турне началось еще давно. 2 года целых мы ждали, пока все откроется, пока мы сможем продолжить это турне, и оно посередине прямо оборвалось. Да, из-за карантина. Из-за карантина. И вот только недавно, вот позавчера, мы отыграли в Германии, город Дюссельдорф. Следующий концерт у нас будет, дай Аллах, в городе Прага, Чехия, 16 апреля этого месяца. По плану мы года 2 назад, когда мы еще обсуждали все детали этого тура, мы должны были объявить еще список еще нескольких стран. Но, к сожалению, мы успели объявить только сколько концертов? Столько концертов, на скольких вы были уже. Вот, дальше мы просто не успели из-за того, что начался карантин. Да.
ковид, но ничего страшного, да. Концерты еще будут? Концерты еще будут Вот. обязательно. Это самый главный вопрос. Да. Поэтому... После Арнау я сразу возьмусь делать новую программу, сочинять новые песни будем. И, конечно же, спустя время мы представим вашему вниманию, и вы скажете, good or not good. Okay. He said about a new concert tour. Maybe if he has some materials and energy for and time, he will do next tour, and he will say about this later. And it will be the new songs, maybe new album. We don't know yet. New but program. Yeah, new program, and he just doing some works for this. Қалай дейді отыр ағылшынша? Жақсы сөйлеп отырсыз, өте Болады ма керемет. негізі? Өте керемет. Кішкене. Негізі мен де ағылшыншам әр жақ бер жағы ол дейтін, ондай керемет емес сол себептен. Иә. Былай сөйлегенде бір бөлек екен, бірақ алдында 5000 адамның алдында, иә. Қалың көрмей отырған кезде. Кішкене сол білетін Иә. сөздеріңді ұмытып кетесің. Баршаларыңызға рахмет. Қолдауларыңызға. Расулдың да жақында Құдай қаласа әндер шығады деген үміттемін, ниеттемін. Бұл жігітке айтып жүргенімізге енді біраз жылдың жүзі болды негізінде. Бұл кісіде шығармашылық ізденіс үстінде өзінің көңілі шыққанша дейін жұмыстарын жасап жүр. Бірақ тез арада бір халыққа, көрермендерге бір әдемі әндерін ұсынады деген ойдамыз. Өйткені Расул секілді керемет актер, керемет әншінің, өте жақсы музыканттың, халықтың, көрерменнің жүрегінен орын алуы әбден керек деп ойлаймын. Оның үстіне қазіргі таңда көптеген актерлық қырынан, әншілік қырынан үлкен жетістіктерге жетіп жүр. Көбінесе актерлық қырынан, өйткені жеке әншілік шығармашылығын енді қолға алып бастап жатыр. Бірақ актер есебінде кейбір білмейтін жерлестеріміз айтып өтейін, бұл жігіт тек қана бэк-вокалда ғана өлең айтып жүрген жоқ. Сонымен қатар біздің еліміздің атынан Санкт-Петербургта үлкен спектакльдерде басты рөлдерді сомдап жүр. Сол себептен Расулдың өнерінен де қапы қалмаңыздар. Рахмет. Енді мынандай сөздерден кейін міндетті түрде жұмысқа кірісеміз де, бастаған жұмысымызды аяқтап, Құдай қаласа сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Иә, жұмысымызды көрсетеміз. Бұйырса. Тағы не айтамыз? Егер де сұрақтарыңыз болса, ұялмай қазірден бастап жаза берсеңіздер болады. Мен оқып, мүмкін қызық сұрақтарыңыз болса, соны оқып, қазір Димаштың өзі жауап беруге дайын. Сондықтан да эфиріміз 10-15 минутқа ғана созылады. Сондықтан да жаза берсеңіздер болады. Так, концерт будет в Польше, дейді. Әрине, міндетті түрде Польша мемлекетінде де концертімізді жасауға тырысатын боламыз. Жоспар әрине көп. Шығармашылық жоспарларымыз өте көп. Концерттік жоспарларымыз өте көп. Сол себептен Алла қаласа сіздермен әлі бөлісе жатамыз. Мына тікелей эфирге шыққандағы мақсатымыз сіздерге Германиядағы концертімізден кейін баршаларыңызға үлкен рахмет айту. Сол рахметімізді айтып, Қаршадай қазақ баласының шығармашылығына үлкен жүректеріңізбен қолдауларыңызды көрсетіп жатқандығыңыз үшін үлкен рахмет айтамыз. Сол
Аха, сонымен қатар прямой эфир деп айттың. Прямой эфир туралы сұрақ, неге эфирге аз шығасыз деген сұрақ. Енді әр адам өзінің табиғаты болады ғой негізінде. Мен өмірімді жалпы көрсеткенді көп ұната бермейтін адаммын. Оның достарым да біледі ол туралы. Сол себептен оған реніш жоқ деп ойлаймын. Жалпы әнші адам өзінің әнін айту керек, концертін беру керек. Енді менің өзімнің ойым бәлкім мен дұрыс ойда емес те шығармын, бірақ дегенмен өзімнің пікірім сондай. Интервьюді да, сұхбаттарды бермейтіндігімді содан. Бірақ айтқым келетін дүниені өздеріңізбен осылай тікелей байланысып, Instagram желісі арқылы, немесе қытайлық Weibo желісі арқылы өстіп ақпарат алмасып отыратындай ретіміз бар деп ойлаймын. Сол себептен бәрі дұрыс. По-русски, пожалуйста. Но я ему задал очень важный вопрос, который всех вас тревожит. Я спросил, Да. Почему так мало эфиров, почему вы редко выходите в эфир? Ну, И он ответил. да, я сказал, что... Давайте еще раз. Ну давай. Зарим, да. Так, подожди. Следующий вопрос, который очень сильно тревожит ваших зрителей. Так. Они хотят узнать, почему так мало прямых эфиров. Ну, начнем с того, что я не подросток. Шучу. Ну, прямые эфиры я не делаю по той причине, что... Как включить? Да. Я не знаю, как. Он не знал. Да. Просто я не сторонник того, чтобы артист постоянно выкладывал там какие-то моменты из своей личной жизни или еще сидел постоянно там, в прямых эфирах и постоянно говорил о чем-то. Но мне кажется, что артист, он должен делать творчество, выступать на сцене. Вот. Ну, я могу ошибаться. Это мое желание, да. Я Субъективное. Да, конечно, субъективное желание и субъективное мнение, да. Я не выхожу в эфиры не потому что считаю нужным не выходить в эфиры, да, не по этой причине, просто да. Да, конечно, это все как бы должно зависит. должно идти изнутри. Прям ты должен хотеть это делать постоянно. Да. Да. Но это никак не отменяет тот факт, что мне очень нравится с вами общаться, то, что я очень вас сильно люблю и благодарю вас постоянно всегда за поддержку, за ту оказанную честь. Да. Это никак не отменяет этот факт. Я просто не любитель прямых эфиров, вот и все. Да, спасибо большое за ответ. Я думаю, все вы поняли, и это ни в коем случае не отменяет факт того, как сильно... Вы, короче, просто переводите то, что мы уже переводим, да, в принципе, получается? Опять с русского на русский. Да, в общем, я перевел, и даже несмотря на то, что прямых эфиров мало, я хочу сказать, что все равно очень тебя всегда ждут, и поэтому... Да, теперь разрешите мне очень перевести его слова. Не, подожди, мы не сказали на английском. На английском, Надо, ну да, давайте. пару слов. Давайте. Yeah, many fans ask. Many fans ask me, Yeah. or ask you, Why I'm not so doing live streams? live streams Yes. on Instagram. Why? Yeah, because I said, because I don't like it. Of course, I very want
talk with you. I understand your feeling, yeah, but I don't like live streams only because of this. Yeah. Okay. I think you're okay with it. So, thanks. көріп жатқан жоқсыз сіз негізі. Жоқ, бәрібір. We got it. Guys, we produce in Қазақстанда концерт алдағы уақытта жоспарлап қоямыз. Әрине. Туған елде, туған жерде концерт беруге біз әрқашанда асықпыз, бірақ ол көптеген жұмысты талап етеді. Сол себептен осы сұрақ бойынша біз әрине жұмыстанатын боламыз. Алдағы уақытта Қазақстанда концерт беретін болсам, оны міндетті түрде сіздерге ақпарат жеткізетін боламыз. Сол себептен қолдауларыңызға, шақыртуларыңызға үлкен рахмет. Шақыру дегенде өзіміздің жеріміз ғой енді. Рахмет үлкен. Алла тағаланың өзі қорғап жүрген үлкен рахмет. Алла разы болсын. Israel, yeah, of course. Thank you very much. Thank you. It's okay, we understand. Love you too much. Yeah. I told you they will understand me. Of course. Now I understand too. I want very much. I also very like live streams. No, I like it 1 year back, but now I'm just have time for live streams. Yeah, of course, because we have a lot of rehearsals. Yes. Yeah. And Irandıq deyirlər. A lot of thanks for you. I'm not tired, of course. Call me baby, please. Baby. Marry me. Okay, later. Your voice is amazing. Thank you very much. Thank you. your voice is best in the world. Someone text what you feel when you Well, I'm not agree. I'm not agree. Not? Of course. Why? Of course. So why? You don't understand. You're too young. I'm just joking. Just thanks for your good words about me. Sit down, please. What are you doing? I'm just drinking some water. Spanish song, please. Your English is improving. Congratulations. Thank you very much. I told you. Your Really? English, yes, improving so much. Thank you very much. So, do you plan to sing something in Spanish? Of course. When? When we can start to sing in Spanish? Maybe next year. I Next don't year? know. Yeah, Okay. it's possible. You just helping to find somebody who can help me to write Spanish song. Spanish okay? song? Okay. Okay. It's your job from now. Okay, I'm go. Доставай. Гитара, блин. Turkish нету. song. I love a lot of Turkish song.
Yeah. Hello for all Turkish tears. Hola, hola. Окуп үлгере алмай жатырмын. Сөз ішіне кіргенде. Некоторые комментарии мы не успеем прочитать, друзья, поэтому понимайте, что камера стоит далеко от нас, и мы не можем скролл сделать. Да, если учитывать то, что у меня -3 зрения. We can't do scroll, so sometimes your text is going up. We can't read. Yeah. You going crazy, your Spanish ears. They will be so happy when you speak in Spanish. Не айтамыз? Не айтқымыз келеді? Сол негізі айтатын Алғысымыз. Сонымен ең қатар бастысы алғыс, көрісу. Жоспарлар орындалды негізі. Бірақ енді сұрақтар болса жауап беруге. You rest enough? Yes. So someone write, you need to some rest and enjoy. But I think it's okay. Of course. We have more, Of course. much power for the Yeah. next concert, and not only once. Today I sleep very well. Yeah. I am from Peru. Yeah, nice to meet you. We are from Kazakhstan. Не армандап жүрсіңіздер? Арман. Арман көп әрине. Ең басты арман сол. Әлемде тыныштық болсын деген. Бейбітшілік орнасын барлық елде. Елімізде тыныштық болсын, бейбітшілік болсын. Сол біздің тілегіміз, арманымыз. Мына өзімізге қатысты армандар ол. Құдай қаласа жайлап орындалып жатыр. You are my dream. Oh my God. Thank you. Просто некогда. Спой что-нибудь. Это Андрей пишет. Андрей, салам алейкум тебе, дружище. Мой одногруппник, мы с ним вместе учились. Да, знаю. Да, Мы же виделись в Москве. да. Очень хороший инструменталист, профессионал своего дела. Олжас. Олжас, қайдасың? Келсеңші. Достар, қазір Олжас келеді. Олжас, тезірек келіңіз. Мұнда кісілердің бәрі күтіп отыр. Асықпай да, ол жігітті ешқашан да асықпайтын сондай бір сабырлы, байсалды. Мы сейчас сидим в номере, да, обсуждаем какие-то детали предстоящего концерта, как всегда. Говорим о жизни. Олжас далада Макспен жұмыстармен жүр ме, әлде қыдырып жүр ме, ол енді бір құдайға аян.
сол себептен жай жұмыстармен жүрмін дегеннен кейін жұмыстармен жүре берсін. Hi from Mexico. Айсұлтан. Айсұлтан, біздің Айсұлтан ба? Мхм. Айсұлтан, қалайсыңдар? Прагада емес, Минскта емес, Германиядамыз Айсұлтан. Дюссельдорф қаласында. Әлі жеткен жоқпыз Прагаға, әлі сол Германияда. Отбасыңа береке берсін Айсұлтан, сәлем бәріне біздің атымыздан. Аман болыңдар. Thomas, hi. Hi, my bro. How are you? Good to see you. Қазақстанға бұйырса барамыз. Иә, бұл жігіттер енді әрқашанда ылғи Қазақстанда жүр. Иә. Сол себептен менің отбасым Қазақстанда, сол себептен мен тым болмағанда ата-анам үшін бар. Көбірек баруға тырысамын. Әрине өздеріңіз түсінесіздер. Жұмыс болғаннан кейін, шығармашылық болғаннан кейін сөйтіп шетелде кеш батып таң атыруға тура келеді. Latin America loves you. Thank you very much. Thank you. Thank you. I hope we can do concert in Latin America, maybe for next year. Wow. Maybe, but I'm not sure. Yeah, that will be good. Yeah. If Yeah. it makes. Sizге арнап жазып жатыр. Расул, жаным, настоящий друг. Ай, Не знаю. біреуге звондайтын сияқтымын ау мен. Не знаю. Біреуге телефон салатын сияқтымын қазір. Жоқ, ол просто анандай түрде Әзір жазып ғой, әзір. Қорқып кеттім ғой кәдімгідей. ойнататын ғой мысалы. We're just joking. Да, друзья, я предлагаю, егер де сол концерттер туралы сұрақтар оған жауап бере алмайды да, өйткені ол туралы әзірше ақпарат жоқ. Анандай конкретно жоқ та, сол үшін айтуға кішкене қиындау. Сондықтан да сіздерді бір неге заблуждение болмасын деп, меніңше басқа тақырыптарға сөйлесек, мысалы өнер жайлы, мысалы өмір жайлы, қызықты бір оқиғалар бола ма, мүмкін сондайларды айтсақ. Ақтөбе облысына жалынды сәлем. О, жерлестер, ассалаумағалейкум, аман болыңыздар. Ассалаумағалейкум. Come to Las Vegas. Okay. Buy tickets. Okay. Las Vegas. Argentina, Turkey. Много. Айсұлтан. Айсұлтан дұрыс айтады. No, it's the most beautiful in the world. It's about maybe. It's not accept, okay? Yeah. Everything what we say now, it's just a maybe or on mind. It's not official. Yes. So Yes. keep in touch. Сегодня меня вспоминали. Да? Только сегодня прям? Do you like Hispanic food? I like every food when I am hungry.
Шымкенттен сәлем. О, Шымкент қаласына жалын сәлем бізден де. Do you read this comment? Yes. Hello from Canada. You love food and I love you. Marry me. Can be your meal. Нормально. Окей. Ты моя судьба. Окей. Дәл қазір бізді 5,5 мың адам қарап отыр. Өте керемет. Өте көп. Зарина, where are you? Ол да бір жерде қыдырып жүр ғой. Жастар ғой, жастар қыдырсын. Біз уже сөйтіп қартайдық дейсің. Шаршадық біз. Лена, приветствую. Ал сұрақтар ондай көп емес екен. Мен мысалы өзім осы көрермендердің көбінесе ойында тұратын сұрақтарды айтып көрейін. Мысалы қазір көптеген енді жастар өсіп келе жатыр да. Өсіп келе жатыр. Олардың да мысалы вокалға қатысқысы келеді, музыкаға. Сенің ойыңша неше жастан бастаған дұрыс? Сонымен қатар қаншалықты көп дайындалу керек? Бала кезден дайындалған дұрыс па? Әлде қалай? Неше жастан басталған дұрыс екенін енді дөп басып айту қиынырақ. Өйткені негізінде музыкамен неғұрлым ерте айналысса, соғұрлым оның бейімділігі музыкаға деген арта түседі. Бірақ дегенмен мен өз басым 4-5 жас шамасында сол музыка мектептеріне барып, содан бері әлі оқып келе жатырмын. Ал негізінде жалпы мына балаларға сол 15 жас шамасынан бастап вокалмен көбірек айналысуға кеңес берер едім. Оған дейін әрине айналысу керек, бірақ дегенмен сол 15 жастан кейін қайттан дауысты бір мәрте қою керек болады. Өйткені сол жас шамасында дауыс баланың дауысынан ересектің дауысына жетіліп, ауысып, аяқталып қалған кезі сол 15-16 жас шамасы. Сол себептен сол кезде қайтадан дауысты қою керек болады. Жалпы енді вокалмен сол бала кезден шығармашылықты әбден тоқтатқанша дейін айналысу керек. Неге десеңіздер, вокал бір-ақ рет дауысты қойып алып, одан кейін сол мұғаліммен айналыспай кететіндей мамандық емес. Өмірдің соңына дейін, әншілік мансаптың соңына дейін айналысып тұру керек мұғаліммен. Немесе адам өзі жаттығу керек. Егер де құлағы жақсы еститін болса кемшіліктерді. Сол. Рахмет. Егер мысалы бір конкурсқа барып, мысалы ең главный басты гран-прини алып келем, сосын вокалға кішкене бір айдай қатыспасам бола ма негізі? Енді кішкене демалып алуға әлде қалай дұрыс? Негізінде бір аптаның өзі көпшілік етеді. Бір апта адамын айтпаса, қалып деген ұғым бар. Жалпы қалыптан шығып кетеді. Дауыс қалыптан шыққан кезде оны қайттан қалыпқа келтіру біраз еңбекті, қажырлы еңбекті талап ететін болады. Сол себептен мүмкіндігінше жұмыс жасай берген дұрыс. Күнделікті ұйқыдан тұрғаннан кейін бір жарты сағат жаттығулар жасап, көңіл үшін қалаған әнді
айтқан бір бөлек, ал өзінің техникалық мүмкіндіктерінде дамыту барысында жаттығулар жасау ол бір бөлек нәрсе. Сол себептен әрбір жұмыс, тіпті біздікіндей ләззат алатындай ән айту сияқты жұмыс болғанның өзінде де қажырлы еңбекті, қайратты талап етеді. Сол себептен жұмыстың оңайы жоқ негізінде. Рахмет. Барлық мамандық еңбекті талап етеді, барлық түбегейлі. Негізі неғұрлым жеңіл көрінсе, соншалықты көп жұмыс атқарылған бәрі сол байқалмау керек те. Бірақ оның артында тұрған кәдімгідей 10 жыл, 15 жылдық үлкен еңбек бар. Сондықтан да менің ойымша вокалдан да басқа физикалық тұрғыда дайындаласыз ба? Міндетті түрде, әрине. Айсұлтан жазып жатыр. Расул аға, сіз қай телеканалдың жүргізушісіз дейді. CBS арнасының ба? Иә, енді BBC ма? BBC-ден алдын қатта шығып кеттім. Кішкене. Сіз CCTV-ға жұмысқа тұрыңыз онда. Иә, бұйырса. Ал енді, құрметті достар, сұрақтарыңыз өте көп, үлгермей жатырмын оқып. Біз оқып үлгере алмаймыз, сіз шынына келгенде. Айсұлтанның сұрағы қазір. Рәшөнтай отыр. Рәшөнтай үй жан мен күйсінің. Сағым күттім, қарындасымды. Димаш, more English, please. Okay, sorry. Неше минут бұрын ағылшынша сөйледік соңғы рет? I forget. So I asked him what to do with a child if he wants to teach learning vocal. So he said From 5 years old. from 15. No. Sorry, yes, 5 beginning. So Yeah, from 5 years old need beginning, and then after 15 years old need learn more professionally. Professional vocal techniques. So thanks. By the way, if you have questions like this or others, you can ask him. Thank you much for the concert in Düsseldorf. Thank you very much. Thank you for your coming. Thank you. Do you know BTS? I hear about them. Yes, it's Asian group, but it's enough. I know they have many fans, and it means they are really very creative and talented. So Talented guys. yes, yeah. But I never listened them Yeah. song. Yeah, Yeah. but from now, Maybe you don't know. Maybe you heard, but you don't know it's BTS. Maybe. yes, maybe, Yes. maybe. Because there is so many hits song from all the world. Yeah, of course. They have a lot of fans. It means they are really talented. So Yeah. yeah. So may Allah bless them. Ай, Султан. На кого я учился? Ну, получается, 5 лет я начал обучаться в Актюбинском музыкальном колледже. Ну, то есть детской студии при колледже, получается. По классу вокал, фортепиано, сольфеджио. И там проучился, потом проучился еще во дворце школьников, в Актюбинске там же. И там несколько лет занимался. И потом
учился в детской музыкальной студии САС при областной филармонии в Актюбинске, там тоже несколько лет. И потом, 15 лет я уже поступил в музыкальный колледж имени Ахмета Жубанова в Актюбинске по классу академическое пение, оперное пение. И там проучился 4 года, потом поступил уже на эстрадно-джазового вокалиста в Астане университете Шабат. Вот. Там проучился еще 4 года, потом поступил на композитора, магистратуру. Руководителем был князь Тюсекевич Тюсекеев, царство его небесное, великий композитор, которого все казахи любили и любят. Вот. Теперь пишу докторскую. Получается уже сколько? Почти 23 года. Да. Да. Исследуйте эту главную тему. Уже в творчестве 23 года. Beautiful blessing. Wonderful Ramadan. Thank you. Thank you. Happy Ramadan, dear ladies and gentlemen. May Allah bless you. Үлгеріп Жоқ. Как ты находишь на все время? Енді үлгеруге тырысамыз. Рахмет. Қытай тілін үйрену үшін курсқа барған жоқпын. Қытай тілінің сөзін шынына келгенде 5 жыл уақытымды сол жақта өткізсем де әлі үйренген жоқпын. Қытайдағы тыңдармандарым үлкен түсіністікпен қарап келе жатыр. Сол себептен ол кісілерге үлкен рахмет. Енді Қытай тілі оңай тіл емес. Ол кісілермен тілдесу үшін үйреніп алуға болар еді, егер де мен шамам соған жетсе. Өте ауыр тіл болғандықтан оның үстіне сол АМ8 жобасынан кейін 5 жыл бұрын сол әлем бойынша жұмыстарымыз бастап кетті. Кішкене көңіл бөлемей қалдым. Когда покажешь свою невесту? Никогда. Ее, во-первых, нет. Вот. Я не женат, как вы знаете. Вот. Do you like friends? Of course. Английский, орыс тілін қалай тез үйреніп алдыңыз? Енді ағылшынша сол 5 жылдан бері Қытайда жүргендіктен үйреніп
солай сөйлеп кеттім. Орыс тілін енді мен группада орыс балдармен оқыдым. Оның үстіне бала кезден бері қасымыздағы көршілеріміз орыстар болды. Бәріміз тату тәтті, бауырмал өмір сүріп келдік осы күнге дейін. Алла қаласа сол Қазақстан деген ұлы мемлекетімізде әртүрлі ұлт өкілдері бәріміз бір анадан туған бауырлардай ұлтқа, тілге бөлінбей, бір-біріміздің көңілімізді тауып, бір-бірімізді ренжітпей сөйтіп аман-есен өмір сүріп жүре береміз деген ниеттемін. Сол себептен тату тәтті болайық, елімізде тыныштық болсын, береке болсын. Қазақ елі, қазақ тілі шарықтай берсін. Халқымыз аман болсын. Аумин. Айтқаның келсін. Барлықтарыңызға амандық тіледік, барлықтарыңызға саулық тіледік. Расул екеуміздің кішігірім сіздерге алғыс айту мақсатында жасаған эфиріміз көңілдеріңізден шықты деген ниеттеміз. Баршаларыңызға рахмет, осылай кіріп қосылғандарыңыз үшін. Сұрақтарға өте қызық эфир болған сияқты. Всем спасибо, дорогие друзья, что были сегодня с нами, за ваши вопросы. Очень интересный эфир. And lot of thanks. A lot of thanks. Thank you everyone. Thanks for your questions, for your having him, Yes. us. So hope you get better. Thank Wish you you very all much. the best. We wish you all the best. Огромное спасибо всем за то, что меня постоянно поддерживаете, за вашу любовь. Очень сильно люблю вас всех фанов по всему миру. И желаю вам всего самого наилучшего, чтобы все ваши заветные мечты сбывались. Берегите себя.